Осыдан 10 жылдай бұрын аралдың тұзды суына шыдайтын қамбала деген балық қана қалған еді. Қазір аралдықтар өндірістік балықтың 29 түрін аулайтын дәрежеге жетіп отыр. Оралмастай көрінген теңіз тіршілігін қайта жандандыру үлкен еңбектің жемісі. Мәселен, Қамыстыбас мемлекеттік балық питомнигі шабақтарды тарыдай уылдырық кезінен баптап, осы мезгілде кіші арал айдынына жібереді. Теңіз байлығын тілшіміз Мөлдір Құлмұрзаева санап көрді. Мынау біздің жаздай өсіріп жатқан балығымыз. Бұның ішінде карп, беломор, толстолоп бар. 5 карпты жаңа өлшедік, 250 грамм. 14 800 000 бір жаздық және 420 000 екі жаздық балықтар. Шүпірлеген осыншама байлық Қосшар мен Тастақ ауылдарындағы арнайы тоғандарда өсіп жетілді. Қимылы ширақ, салмағы талапқа сай шабақтар енді теңіз суына бейімделеді. Бұл мемлекеттің жаңағы бағдарламасы бойынша кіші арал теңізін балық қорын молайту үшін болашаққа істеліп жатқан нәрсе. Кіші арал теңізінің шарты жобасы бойынша қазір су деңгейі жаңағы өзінің деңгейіне жетті. Балық қорының жаңағыдай түрлері 28-29 түрлері пайда болды. Қазір кіші арал теңізін балықтандыру науқаны қызған шақ. Жұмысшылар тоғаннан сүзіп алынған шабақтарды арнайы цистерналарға тиеп, кіші теңіз аумағына апарып жіберіп жатыр. Сырдария өзенінің теңізге құяр сағасында Ақлақ су тоспасы орналасқан. Баста бұл жерде ешқандай су болмағанда, дарияның ұлтарында әйтеуір ішуге су болатынды. Мына үкімет осындай жобаны бекіткеннен кейін мына құрылысты салды келіп бізге. Осы құрылыстың арқасында біз көлдерді суландырып, балығымызды жіберіп, осындай неге дәрежеге жеттік. Келешекте біз осы қызыл кітапқа енген балықтың түрлерін өсіріп, осы су айдындарын балықтандырсақ деген ойымыз бар. Оған мынау қаяз, пілмай деген балықтардың түрін өсірсек деген жоспарымыз бар. Мамандардың айтуынша, мемлекет жасаған қамқорлық еселеніп қайтуда. Қосшар ауылында жұмыссыздық мәселесінің күн тәртібінен түсуі соның дәлелі. Жергілікті халық ата кәсіпке алаңсыз көшіп, теңізден нәпақасын айырып отыр. Ал балық қорын азайтып алмас үшін шаруашылыққа биыл 194 миллион теңге бөлінді. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмұрзаева, Қанат Еңсебаев, Қазақстан ұлттық арнасы.